Нұр-Сұлтандағы Гүлжан базарының бір топ саудагері бүгін жұмысқа емес, карантин шектеулеріне наразылық білдіруге жиналды. Қаланың бас санитар дәрігері сәуірдің 23 күнгі қаулысында ковидке қарсы вакцина егетін пункттер бар. Сауда үйлеріне аптаның 7 күнінде де жұмыс істеуге рұқсат берген. Ал вакцина салатын орны жоқ базарлар сенбі, жексенбі жабылады. Басқа күндерде жұмыс уақыты шектеулі. Вообще не вижу ни в чем логики. Ақылға қонбайды. Сауда орталығында вакцина пункты жұмыс істесе, ол үзілсіз жұмыс істейді. Демек ол жерде коронавирус жоқ болғаны ма? Егер бізде вакцина орталығы болмаса, коронавирус жайлап алған боп шығады ғой. Содан кеп біз сенбі жексенбі күні жұмыс істей алмаймыз. Екпе салатын пункт ашып беріңдер деп сұрадық. Бірақ жанымызда емхана болған соң рұқсат етпеді. Нами соседствует поликлиника, нам отказали. Одан да бәрі ашылып тұратын болса, бәрі жақты, жан жақты кісілер аз болар еді. Жұмыс істер едік. Қазір бізде немене? Ешқандай саудамыз жоқ, құрғана отырмыз. Ол отырған тура енді 5 теңгеден кісілер жұмыстан кейін жүре бастаса, уже жабында деп жабылып жатамыз. Елдің бәрінде кредиттер бар. Мына сатушылар қаншама жинаған тергеніміздің түгі қалған жоқ. Бәрін салып жатырмыз, салып жатырмыз. Ешқандай доход көре алмай отырмыз қазір. Сатушылар сөйлеп тұрғанда базар директоры да келді. Ол жиналғандардың талабын орынсыз демеді, бірақ базар маңында жиналып, топтасып наразылық білдіруге қарсы екенін айтты және жиынды заңға қайшы деп бағалады. Болмайды ғой, білесіздер ғой. Бүкіл қазір неге береміз? Полиция шақырамын, милицияға береміз. Директор қорқытып қана қойған жоқ, полиция шақырып та үлгеріпті. Құзырлы орган қызметкерлері көрінгені сол еді, саудагерлер де жан жаққа тарап кетті. Ал базар бастығы шу шығардыңдар деп журналистерге шүйлікті. Мен емес, сіздер ғой жинап тұрған. Шақырып алыңыз, төрт адам жинап тұр. Осыдан басқа жала жабылды. Мен адамдар жинап тұрды. Сіз кім боласыз? Мен журналист. Директор. Иә? Мен журналист. Ол не, сіз журналистер бәрін жинап беруге ақыңыз бар ма? Мен жинап тұрған жоқпын. Полиция ешкімге тиіспеді, тарап кеткен саудагерлердің де ізіне түспеді, бірақ тілшілер кеткенше бақылап қана тұрды. Саудагерлердің талаптарына байланысты қаулыны түсіндіріп беру үшін қаланың бас санитар дәрігері отыратын мекемеге хабарластық. Олардан вакцина пункттерін ашу үшін сауда орталықтарына қандай талап қойылатынын және неге тек екпе орындары бар мынадай ірі сауда үйлерінің ғана жұмыс істейтінін сұрадық. Бас санитар дәрігердің орынбасары қаулыны түсіндіріп бере алмады, сұраққа жарым жартылай ғана жауап жолдады. Бүгінгі күні Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 100 егу бөлімдері жұмыс істеп жатыр. Ол медицина ұйымдарында және де сауда ойын орталықтарында сауда орталықтарында тағы да 7 осындай егу бөлімдері жұмыс істеп жатыр. Әр орталыққа медициналық ұйымдар тіркелген. Оны біздің қала бойынша қоғамдық денсаулық басқармасы өз тарапынан бөледі. Қазақстанда пандемия басталғалы базарда сауда сататын адамдар жиі наразылық білдіріп жүр. Бұл мәселе елдің әр өңірінде бар. Күн көрістек, саудаға ғана байланысты екенін айтатын сатушылар базарларды жаппауды, жұмысын шектемеуді талап етеді. Ал билік былтыр карантин кезінде табысынан айырылғандарға бірер ай ғана жәрдемақы төлеген, бірақ кейін тоқтап қалды. Нұргүл Тапаева, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.